Ән салсаң, сәуледей сал. Қадыр Мырзалиев атындағы мәдениет және өнер орталығында өткен кездесу осылай аталды. Елеулі есімдер жобасы аясындағы кеште Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, дәстүрлі әнші, термеші Сәуле Таудаева өнер көрсетті. Тақырыпты әріптесім Лұқпан Елеу толықтырады. Қолында жастайынан домбыра ұстаған әйел затының арасында өзгелердің шоқтығы биік, есімі ерекше жандардың бірі Сәуле Таудаева. Кешегі қаламқастың қалап кеткен қабырғалы өнерін өрге тартып жүрген де осы жайықтың сәулесі болатын. Ол ғасырда бір туатын тума талант Қарипұла Құрманғалиевтің төл шәкірті. Енді филармонияның отымен кіріп, күлімен шығады дейтінді ғой қазақ. Енді бұнда филармонияның оты барда күлі жоқ. Ota en sol en menin Kazakistan'ın tükür tükürün araladı kezinde. Odak kezinde Resey yerine de kırıp Kazak köprü orlanan yerlerde konsert verdi. Еңбегі bağlandı. Сәуле Таудаева жылдар жылжып өтсе де әлі сол биігінде. Ән сахнасында адал өнер көрсетіп, халықтың қошеметіне бөленген жан. Әншінің шәкірттері де көп. Сондықтан халқымыздың хас өнері үзілмей ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келеді. Мен үшін Сәуле апа мына дәстүрлі әншілердің ішіндегі, әйел адамдардың орындаушылардың ішіндегі нөмір бірінші әнші деп ұялмай кәдімгі сөйтіп айта аламын. Себебі Сәуле апамыз өзінің адамгершілігімен де, жалпы өзін өзі ұстау мәдениетімен де, өнерімен де өзін өзі дәлелдеген өнер иесі. Жайық жұрты Сәуле Таудаеваны мақтамайды, әншіні мақтан етеді. Өнер иесінің өзі де қарапайымдылығымен ерекше. Қазақтың ән өнерін бойына сіңірген ол қасиетін жоғалтпай, қайта биік ұстап келеді. Ән кешінде әріптестері мен шәкірттері сөз сөйлеп, игі тілектерін арнады. Қарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияда әнші болып қызмет еттім. Етіп те жүрмін, қазір де әлі жұмыс жасап жүрмін. Сонымен қатар Батыс Қазақстан университетінде халық әні кафедрасында шәкірттер тәрбиелеп, Құрманғазы атындағы колледжде шәкірттер тәрбиелеп, ұстаздық қызмет атқарып жүрмін. Осындай халықпен көптен жүздесу болған жоқ еді. Қадыр Мырзалы орталығына көп-көп рахметімді айтам. Сәуле Таудаеваның әншілігімен қоса ұстаздық жолы бір төбе. Талай жастың бойына қанат бітіріп, биікке самғатқанын ел көріп жүр. Біз де дәстүрлі әншіге ән көгінде қанатын талмасын деген тілек қана. Лұқпан Елеу, Алтынбек Тынышқалиев, Қалыбек Ақырап, Ақ жайық ақпарат.